Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз математиканың бірінші тоқсанның тыжырибесінің үлгісін шығарып көреміз. Бірінші мына бірінші видеоны пауза қойып, мына 5 деп шығарып көріңдер. Одан кейін мен шығару жолымен салыстырасыңдар. Бастайық. Бірінші есеп. Мына теңсіздігінің ең кіші бүтін шешімін табыңыз. Бірінші мына теңсіздікті шығарайық. Төгілді минус 3x кіші, мына мына жаққа минус 4 деп өтеді. Төгілді мына жаққа не болады? Минус 14 болып кетеді. Ondan kiyin x iki jağında minus 3 kö bölgendikten ne istedin o? Tañba ausat. Sünt qoy. Tañba ausat da 14 bölü 3 bol. Bol bizde kança? 4 bütün kança bol? 3'ten 2 bol. 4 bütün 3'ten 2. Çatık boyduk. Çakşan işine bol. 4 bütün 3'ten 2. Şimdi san ösüne salayık olsun. San ösüne salsaq. 4 bütün 3'ten 2 miz ne istemeydi bizde? Boy almaydı. Sebepine jede ne yapacak? Kanday? Teng degen belgi jok. 4 bütün 3'ten 2 deyip koyamız da osun kajağın boyamız. Osun ülken deydi. Bak ede beret. Ülken jağı olma jağı. Sözde bu jerdegi en kişi bütün şeşimiz ol kança bol bizde? Ol bizde 5 bol. Sözde jawabımız, birinci sektin jawabı kançağa ten? 5'ke ten degen söz. Endi ekinci sep. Mına örneği, mına belgen örneğinin kanday cifrimen ayaqtalatın tabıңız deydi. Sözde birinci mına ya. 25'nin 6 daregesi ol bizde kanday cifrimen ayaqtaladı ol? 5 деген цифрмен аяқталады. Мына жақта өте үлкен сан болады, түсінді ғой, көбейту. Мына жерде мынау 21 дегеніміз қандай цифрмен аяқталады? Ол бізде 1 деген цифрмен аяқталады. Түсінді ғой, 1 деген цифрмен аяқталады. Сол кезде мына 25-тің 6 дәрежесі және 21-тің 8 дәрежесі бізде общий қандай санмен аяқталады? Ол соңғы цифрасы 5-пен аяқталады. Себебі 1 мен 5 көбейтіледі де, соңғы цифрасы немен аяқталады? Міне, 5-пен аяқталады. Алдында қандай сан бұрын дейтұған? Көп деген жақта үлкен сандар жатыр. Түсінді ғой? Азайту. Азайту 6 болатын болса, 6 да бізде қандай цифрмен аяқталады ол? 6 деген цифрмен аяқталады. Мына жерде де қандай сан бар? Көп сан бар. Бірақ мына неден кішкентай? Мынау көбейтінден кішкентай. Түсінікпі? Мына жерде қарандар, мына 6 дәрежесі, мына 8 дәрежесі. Примерно 20-ның қанша дәрежесі деп ойлайық? 14 дәрежесі деп ойласақ болады. Түсінікпі? Ал мынау болса 16-ның 9 дәрежесі. Сондықтан да мына цифрамыз мына цифрадан үлкен. Енді мына үлкен цифраның аяғы 5-пен аяқталса, мына цифраның аяғы соңғы цифрасы 6-мен аяқталса, онда мына адамнан азайтсаң, сенде мына жерде қандай цифра пайда болады сенде? Соңғы цифрасы қаншамен аяқталады сенде? 9-мен аяқталады, түсінбе? 5-тен 6-ны алу үшін мына жерде алдындағы бір санын не істейсіңдер? Бүйтіп майдалап мынаған бересіңдер. Сол кезде 15-тен қаншаны азайтып аласыңдар? 6-ны азайтып аласыңдар. Сол кезде мына өрнектің соңғы цифрасы немен аяқталады мына жерде? 9-мен аяқталады. Түсінбе? Мына жерде қандай сандар бар? Мына жерде тағы көптеген цифралар бар. Түсінбе? Сол жауабы қанша бізде? Сол кезде 9. Ары қарай. Енді үшінші деп шығарайық. Күн жүйесіндегі 3 ғаламшардың массалары берілген. Жердің массасы мынау, шолпанның массасы мынау, Марстың массасы болса мынау. Енді сұрақ. Шолпан мен Марстың қосылуы орын алды делік. Жаңадан пайда болған ғаламшардың массасын табыңыз және жауабыңызды стандарт түрде жазыңыз дейді. Сол кезде бізге не істеу керек? Шолпан мен Марстың не істеу керек бізге? Массаларын қосу керек. Қосайық. Сол кезде 4 бүтін 187 көбейту 10-ның 24 дәрежесіне қосамыз. 6 бүтін 14 көбейту 10-ның 23 дәрежесін қосамыз. Міне, қосатын кезде біз не істейтін едік? Естеріңде болса, міне. Бірінші мынау кішкентай дәрежені, мынау бізде 23 дәреже, 24 дәреже кішкентай болып тұр ғой. Осы 23 дәрежені біз не істейміз? 24 дәреже қылу керекпіз. Түсінікті ғой. Оны қылу үшін не істейміз? Мынаның дәрежесін бүйтіп арттырғанымыз үшін, мынаның дәрежесін арттырамыз, мынаның 24 қылу үшін мынаның дәрежесін не істейміз? Бірге арттыру керек. Бұны бірге арттырғанымыз үшін мына алдында тұрған маңызды бөлігі бар ғой, осыны не істейміз біз? Былайша айтқан кезде кемітеміз. Кеміту деген не деген сөз? Бір үтір солға жылжытамыз. Түсінікті ма? Кеттік. Сол кезде бізде мынаны қалай жазып аламыз? 4 бүтін 187 көбейту 10-ның 24 дәрежесі плюс мына үтірді не істеп жатырмыз? Маңызды бөлігін азайтамыз да, сол кезде дәрежесін есе аламыз, біз көбейте аламыз. Түсінікті ғой. Сол кезде 0.164 болады. Бір үтірдің аяғы жылжытқаным үшін мына жерде біз не істейміз? Қазір дәрежесін көбейтеміз. Көбейту 10-ның 24 дәрежесі. Енді не істейсіңдер? Дәрежелерін бірдей қылыңдар. Енді алдындағы маңызды бөлігін просто қоса саласыңдар. Сол жақшаның ішіне 4.187 плюс 0.164 жақшаның сыртында 10-ның қанша дәрежесі? 24 дәрежесі. Енді мына екеуін қосып жібере саламыз, түсінікпі ма? 4-ге 7-ні қосса ол бізде қаншаға тең? 1-ге тең. 6-ға 8-ді қосса ол 4, ойдағымен 5 болады. Есеуде 5 бүтін 151 көбейту 10-ның 24 дәрежесі болады.
Бұл бізде негізінің жауабы мынау, А-ның жауабы бізде мынау болды сонымен. Енді Б. Жаңада пайда болған ғаламшардың массасын жердің массасымен салыстырыңдар дейді. Сол кезде мына массаны біз не істейміз қазір? Біз мына массамен салыстырамыз. Бұны бүйтіп қояйық. Сол кезде 5.197 көбейту 10-ның 24 дәрежесі үлкен бе? Или 5.151 көбейту 10-ның 24 дәрежесі үлкен бе? Қараймыз. Дәрежелер бірдей. Бірінші салыстыруды осыдан бастаймыз. Дәрежелер бірдей болса не істейміз біз? Мына маңызды бөлігіне қараймыз міне. Мынау бізде маңызды бөлік, мына маңызды бөлігі не болып тұр бізде? Көп болып тұр. Сондықтан да бізде ненің массасы үлкен болады? Міне. Жердің массасы үлкен болады. Сол кезде жердің массасы Шолпан мен Марстың массасын қосқаннан да не екен бізде? Көп екен. Міне. Сонымен бізде үшінші есеп бітті. Ары қарай. Ары кеттік. Төртінші есеп. Сутегі атомының массасы мынау. Хлор атомының массасы мынау. Осы атомдарды көбейтіңіз және жауабыңызды стандарт түрде жазыңыз дейді. Сол кезде біз не істейміз? Асында мына екі санды көбейтеміз. Мына көбейтеміз 10-ның минус 27 дәрежесімен. Осыны көбейтеміз. 5.19 көбейту 10-ның минус 26 дәрежесін көбейтейік. Естеріңде болса көбейту кезінде не істейміз? Мынау маңызды бөлігін маңызды бөлігіне көбейтеміз. Мына дәрежелерін өзара көбейте саламыз. Сол кезде бірінші ақшаға 1.7-ні 1.7-ні 5.19-ға көбейтеміз. Ал екінші ақшада 10-ның астына жаза берейін мақына. Екінші ақшаға 10-ның минус 27 дәрежесін көбейтеміз. 10-ның минус 26 дәрежесін көбейтеміз. Кеттік. Жауап жазайық енді. Сол кезде бізде 1.7-ні 5.19-ға көбейтсек бізде қанша болады екен? 10.3 болады екен. Көбейтеміз. Ал мына екеуі негіздер бірдей болса дәрежелерін қоса саласыңдар. Сосын мына екеуінің дәрежесін қосатын болсақ 10-ның минус қанша болады мынау? Екеуін қосатын болсақ 53 дәрежесі болатын сияқты. 10-ның минус 53 дәрежесі болады. Енді мынау бізде білеміз. Мына стандарт түрде жазылып тұрған жоқ, түсінікті ме? Енді не істейміз біз? Мынаны стандарт түрде жазу үшін біз өтерді сол қарап жылжытамыз. Былайша айтқан кезде не істеп жатырмыз біз мынау? Маңызды бөлігін азайтқанымыз үшін біз не істейміз мынау? Дәрежесін қазір не істейміз? Арттырамыз. Түсінікті ғой. 10-ды біз мысалға 1.1000-нан 3 қылғанымыз үшін біз мынаның дәрежесін 1-ге арттыру деген сөз минус кезінде не істейтін ол? 1-ді былайша айтқан кезде 1 дәреже былай қосып отыр. Түсінікті ма? Сол кезде 10-ның минус 52 дәрежесі болады. Түсінікті ғой. Бірінші есептің жауабы бізде осы болады. Кеттік екіншісін көрейік. Хлор атомы сутегі атомынан қаншаға ауыр екенін анықтаңыз және жауабыңызды стандарт түрде жазыңыз. Қаншаға ауыр екенін анықтау үшін үлкенінен, үлкені бізде мынау ғой бізде. Үлкенінен не істейміз қазір біз? Кішісін азайтып тастаймыз. Түсінікті ғой, иә? Кеттік. Б. 5.19-ның 10-ның минус 26 дәрежесі азайту 1.7 көбейту 10-ның минус 27 дәрежесі. Енді бізде білеміз. Дәрежесі үлкен мынау. Дәрежесі кішісі мынау, иә? Сол үшін біз не істейміз қазір? Минус 27 дәрежені біз минус 26 дәреже қылу керек. Түсінікті ма? Қазір біз не істейміз? Мынаның дәрежесін арттырғанымыз үшін мына маңызды бөлігін не істейміз біз? Азайтамыз. Түсінікті ғой, иә? Сол кезде мынауымыз не болады қазір бізде? 1.7 емес, 0.117 болады. Сондықтан сол кезде мынауымыз мына дәрежеміз не істейді бізде? Минус 26-ға айналады. Түсінікті ғой? Сол кезде 5.19 көбейту 10-ның минус 26 дәрежесі азайты 0.117 болады. Түсінікті ғой? Мынаны азайтқанымыз үшін біз не істеп жатырмыз? Дәрежені көбейтіп жатырмыз. Не үшін дәрежені көбейтіп жатырмыз? Мына минус 27 дәрежені не істеу үшін? Минус 26 дәреже қылу үшін. Кетіп көбейтеміз. 10-ның минус 26 дәрежесі болады. Енді ары қарай уже оңай. Міне, дәрежелерін бірдей қылғаннан кейін не істейміз? Просто мына маңызды бөлігін мынадан мынаны азайтып тастаймыз. Сол кезде 5.19-дан азайтамыз 0.117-ні. Көбейтеміз 10-ның минус 26 дәрежесі тең. Енді ары қарай мынадан мынаны азайтатын кезде 5 бүтін қанша болады? 3 8 болып 8-ден бірді алсақ 5.173 көбейту 10-ның минус 26 дәрежесі килограмм болады екен. Түсінікті ғой? Болды. Осымен бізде төртінші есеп бітті. Бастайық. 5-ші есеп.
Мына өрнегінің ең үлкен және ең кіші мәндерін анықтаңыз. Олардың x-тің қандай мәндерінде қабылданады? Сол кезде біз не істеу керек біз 4.10 4.7 азайту 2x-3 модулінің ішінде. Енді осы өрнектің ең үлкен мәні бар ма, ең кіші мәні бар ма? Ең үлкен мәні, бірінші не істейміз біз? Мына модульге қараймыз. Мына модульден бізде қандай сан шығады? Тек қана егер алдында минус деген таңба болатын болса, бізде теріс сан шығады. Және қандай сан шығады? 1 x-тің 1 мәнінде ол қаншаға тең болып қалады? 0-ге тең болып қалады. Қалған мәндердің барлығында бұл өрнекте мынау минус модульдің ішіндегі 2x азайту үште бізде тек қана теріс сан шығады. Сондықтан да бұл өрнектің бізде қандай мәні болады? Ең үлкен мәні болады. Мына өрнектің ең үлкен мәні 0 болса, оған мына 4.7 қосылады да, немесе 4.7-ден 0-ні алсаң, сенде ең үлкен мәнің қанша болады сенде? 4.7 болады. Қалған x-тің қалған мәндерінің барлығында не болады сенде? Осы 4.7-ден аз болады. Түсінді ме? Енді x-қа мысалға, енді осы 4.7 x-тің қандай мәнінде болады? Ол x-тен қанша болған кезде? X-тен 1.5-ға тең болған кезде. Ол 1.5-ны қалай таптық біз? Модульдің ішінде өрнекті алдық та, біз неге теңестірдік? 0-ға теңестіру арқылы таптық. Міне осы x-қа 1.5-ды берген кезде сенде не пайда болады? Осы өрнектің ең үлкен мәні пайда болады. X-тің басқа мәндерінде сенде тек қана осы 4.7-ден кіші мәндер шығып отырады. Мысалға 2-ні беріп көр, 3-ті беріп көр, минус 2-ні беріп көр, минус 4-ті беріп көр, 0-ді беріп көр. Сенде не шығады? Тек қана осы 4.7-ден кіші мәндер шығады. Ал ең кіші мәнін сен істей алмайсың, анықтай алмайсың, иә? Қалай айтқан кезде бос жиын салшы, мақым анықтау мүмкін емес. Түсінікті ме? Ол не істей береді? Ол шексіз кете береді міне. Бірінші есеп осымен міне жауап мынау болды. Енді басын көрейік. 7 саны мына теңдеудің түбірі бола алмайтынын дәлелдеңіз дейді. Оны дәлелдеу оңай. 7-ні аламыз да мына x-тің орнына қоямыз. Осы x-тің орнына қойған кезде бізге қанша шығу керек? Минус 4.3 шығу керек. Егер 7-ні қойған кезде минус 4.3 шықса, осы теңдеудің түбірі болады. Ал шықпаса ол несі бола алмайды? Түбірі бола алмайды. Тексеріп көрейік. 4.7 азайту модульдің ішінде 7-ні қойсақ не шығады бізде? 14 азайту 3 болады. Осы бізде қаншаға тең болу керек қазір? Минус 4.3-ке тең болу. Тең болса 7 түбір болады. Болмаса онда түбір болмайды. Түсінікті ғой? Сол 4.7 азайту мынаның ішінде не шығады бізде? 11 шығады. Минус 4.3. 4.7 мынаны азайтсақ бізде қанша болады? 5.3 па? Жоқ, 6.3 шығады. Минус 6.3 шығады. Минус 6.3 ол минус 4.3-ке тең емес. Сондықтан да бізде мынау 7 саны түбір емес. Түбір емес. Енді сызын шығарайық. Енді сызын мына жерге шығарайық. Көк түспен шығарайық оны. Мына теңдеуді не істеу керек біз қазір? Біз шығару керекпіз. Бұл теңдеуді шығару үшін бірінші не істейміз біз? Модулі барларды теңдіктің сол жағына жинаймыз да, модуль емес өрнектің бәрін не істейік? Оң жаққа өткізейік. Сол кезде бізде не қалады? Минус модульдің ішінде 2x азайту 3 ол тең болады. Мынау мына жаққа минус деп өтеді. Сол кезде бізде қаншаға тең болады ол? Минус 9-ға тең болады. Көріп тұрсыңдар ғой? Мынау мына жаққа минус деп өтеді да, минус 9-ға тең болады. Екі жағын біз минусқа бөліп жіберсек, мына минустар жойылып кетеді, не қалады бізде? Плюс қалады. Сол кезде 2x минус 3 ол қаншаға тең? 9-ға тең. Енді мынау өрнегіміз 2x минус 3-іміз, мына модульдің ішіндегі өрнегіміз неге тең болса болады? Минус 9-ға да тең болады және 9-ға да тең болады. Енді осындай біз не істейміз? Екі теңдеу құрып аламыз. 2x минус 3-іміз бізде қаншаға тең болады? 9-ға да тең болады. 9-ға тең болса мына 9-ға тең болады. Және 2x минус 3-іміз неге де тең болады? Ол бізде минус 9-ға да тең болады деп екі осында екі теңдеу құрып аламыз. Осы теңдеуді енді шешеміз. Мына минус 3 мына жаққа плюс 3 болып өтеді. Плюс 3 болып өтеді де мынаған қосылады. Сол кезде x тең 6 болады. 2-ге бөліп жіберсек. Мына минус 3 мына жаққа плюс болып өтеді. Сол кезде мына жаққа минус 6 болады. Минус 6-ны 2-ге бөлсең x тең сенде минус 3. Міне теңдеудің жауап шықты. Ол сенде қандай? 6 және минус 3. Түсінікті ме? Теңдеудің жауап шықты. Міне 5 есепті шығарып болдық. Енді келесі 5 есепті қарастырайық.
Енді келесі бес есеп шығарайық. Енді бұны қайтадан паузаға қойыңдар да, бірінші өздеріңіз шығарыңдар, одан кейін мен шығару жолымен салыстырыңдар. Енді кеттік. Алтыншы есеп. Егер өрнектеріміз мынандай болса, онда n және m-нің мәнін табыңыз дейді. Кеттік, бастайық, табайық. Сол кезде x 2 дәреженің 4 дәрежесі көбейту x-тің 5 дәрежесі ол бізде не дейді? X-тің n дәрежесін тең дейді. Сол кезде мына көбейтуді не істеу керекпіз? Орындау керекпіз. Сол кезде жақшаның сыртында болатын болса дәрежеміз, дәреженің дәрежесі болса, мына екеуі көбейтіледі. Сол кезде x-тің 8 дәрежесі көбейту x-тің 5 дәрежесі. Егер негіздер бірдей болатын болса, просто не істейді? Дәрежелер қосыла салады. Сол кезде x-тің қанша дәрежесі болады? Мына екеуін қосса 13 дәрежесі болады. Міне бірінші есебіміз шықты. N-нің жауабы қанша екен? 13 екен. Міне. N-ді таптық. Енді M-ді табайық. 4 дәреженің m дәрежесі дейді. Көбейту y-тен 12 дәрежесі ол қаншаға тең? 1-ге тең. Ал 1 деп отырғанымыз не ол бізде? Y-тің қанша дәрежесі? 0 дәрежесі деп ойлаймыз. Сол кезде мына жерімізде не шығу керек? Мына 2 көбей. Мына көбейтініміз бізде қаншаға тең болу керек? 0-ге тең болу керек. Сол кезде мына жерде дәрежелеріміз көбейтіледі. 4m болады. Көбейту y-тің y 12 дәрежесі ол бізде қаншаға тең болу керек? Y-тің 0 дәрежесі тең болу керек. Негіздер бірдей болатын болса, мына дәрежелер қосылады. Сол кезде y 4m плюс 12 бізге y-тің 0 дәрежесін беру керек. Түсінікті ма? Сол кезде m бізде m-нің қандай мәнінде мына өрнегіміз неге тең болады? 0-ге тең болады. Сөйтіп ойлаймыз. Сол кезде былай теңдеу құруға сақта болады. 4m қосу 12 тең қанша? 0 деп. Осы жерде бізде шығады m тең минус 3. Мынау 12 мына жаққа минус 12 өтеді. 4-ке бөліп жіберсең міне минус 3 болады. Жауап шықты. Міне бірінші жауап мынау. M тең 13. N тең 13. M тең минус 3. Міне жауаптар. Енді келесі есеп шығарып көрейік. 7-ші есеп теңдеу құруға берілген екен қарындар. Арман базардан 3 жәшік жүзім және 4 жәшік шабдалы сатып алды. Жалпы барлығы 61 килограмм болды. Шабдалы жәшігі жүзім жәшігінен 3 килограммға ауыр болса, осы жәшіктердің салмағын табыңыз. Енді мына жерде теңдеулер жүйесін құру арқылы шығарсақ оңай болады сияқты. Шабдалының жәшігін x дейік, ал жүзімнің жәшігін y дейік. Сөз бірінші теңдеуіміз қандай болады бізде? 3 жәшік жүзім және 4 жәшік шабдалы дейді. Мынауымыз бізде не дейік? Мынаны жүзім сыйлайық. X-ті жүзім. Мына бізде не болсын? Шабдалы. Кеттік. Сол 3 жәшік жүзім дегеніміз ол 3x қосу 4y. Ол бізде қаншаға тең? 61 килограммға тең. Енді екінші тағы бізде не берген? Шарт берген. Шабдалы жәшігі жүзім жәшігінен 3 килограммға ауыр дейді. Сол шабдалынікі ауыр. Сол кезде y-іміз бізде ауыр болғандықтан бізде x қосу не дейміз бұлай? 3 дейміз міне. Шабдалының жәшігі жүзімнің жәшігінен 3 килограммға ауыр міне. Ол енді осы жерде не істейміз? Просто осы теңдеуді шығара саламыз. Мына жерде y-тің орнына не қоямыз? X қосу 3-ті қоя саламыз да. Сол кезде бір айнымалысы бар теңдеу шығады мына жақта. 3x плюс 4 жақшаның ішінде x қосу 3 тең 61. Сол кезде 3x қосу 4x қосу 12 тең 61. 7x тең 12 мына жаққа минус өтеді. Сол кезде қанша болады? 49 болатын сияқты. Сол кезде x тең 7. X тең 7 болатын болса, y тең қаншаға тең? Ол бізде 10-ға тең. Есеп шықты. Осы жәшіктің салмағын табыңыз. Жүзімнің жәшігі 7 килограмм екен, шабдалының жәшігі 10 килограмм екен. Кеттік келесі есеп шығарайық енді. Енді 8-ші есепке қарайық. Қырлар x болатын куб берілген. Егер қырларын 2 есе арттырса, кубтың бір бетінің ауданы қалай өзгереді? Сол кезде басында куб салып қояйық бірінші. Мына куб болсын. Бұл жерде қырлар қаншаға тең? X, x және мына жері x-ға тең. Мына жерін жазып қояйын мен. X-ға тең мен. Енді осыны біз 2 есе арттыратын болсақ, сол кезде бізде қырлар қанша болады? 2x болады. Бір бетінің қыры мына беті де қанша болады? 2x болады. Дұрыс па? Мына жері десең неге болады сенде? 2x болады. Міне. Сол кезде бір бетінің ауданы қалай өзгереді дейді міне. Басында мына бір бетінің ауданы қаншаға тең еді бұл жақта? X квадратқа тең еді.
Şimdi 2x'ten bu hangisi oranın avdan ne bu atın diye 2x kubitü 2x böyle. Bu ne degen söz bu? 4x kvadrat degen söz. 2x kubitlet, x'a x kubitlet de 4x kvadrat bu. Su gözü burunga avdanın kançesi özü vardı? Ne? 4 esi özü. Avdanın kançesi özü kutu. Uzunluğu 2 esi artıqan için avdanın kançesi özü. 4 esi özü. Süt yazıp koysun dere. 4 esi 4 esi arttı. Arttı. Nesi üstü. Şimdi basın karayken. Şimdi ayda. Eğer kırların 3 esi az aytsak, kubtun kolemi kalay özgürek deydi. Şimdi onu da mına jerge kök tüspen salayın. Sal ülken de op salam bakın. Basında onun kırları kança boldu dep oylaysıңдар. Men mana x dep oylandım. X Now, x bold. Şimdi 3 esi yaptı. Şimdi 3 esi ne istiyorsak endi? Şimdi 3 esi az aytsak. Sol kezde kırlar kalay bolat endi sende. X bölü 3. X bölü 3 bolat. Şimdi now, kırda kaç bolat endi? X bölü 3 bolat. Sol kezde basında eğer x bolup turgan kezde o kolem ne bolat endi sende? Ol sende x kub bolat endi. X kubit, x kubit, x sana x kubit verir. Şimdi 3 esi arttırgan kezde onun kolemi kalay bolat. X bölü 3, 3 esi kemitken kezde degen, 3 esi azaytkan kezde. X bölü 3, x bölü 3, kubit, x bölü 3 bolat. Ol ne degen söz? X bölü kança bolat sende bulay? 27 bolat. Ya. So, x kub bölü 27. X kub bölü 27 bolat. So, gözü kolemi kança esi, uzunluğu 3 esi azaygan kezde, al kolemi kersince kança esi azayıp ketti. 27 esi azayıp ketti. Su gözde 3'ten 1'ni istelip dur. Kup da alıp dur. Sınıktı mı? Na jede avdanda 2 degenimiz ne olup dur? Uzunluğu 2 esi artkan kezde. Osu 2 degen sanımız ne istelip dur? Avdan kezde kvadrat da alıp dur. Sınıktı mı? Su gözde na jede ne de basitasındar? 27 esi kemedi. Kemedi. Yani bu kaya esi basının cevabı. Ar qaray. Енді мына есепті шығарайық, 9-шы есепті. Мына есепті бірінші не істейік? Әр қосылғышын жеке-жеке шығарып алайық. Мынаны бөлек шығарайық, одан кейін мынаны бөлек шығарайық. Мынаны бөлек шығарайық, мынаны бөлек шығарайық та кейін қосып азайтып тастаймыз, мақұл ма? Кеттік біріншісі. Бірінші не болады бізде? Мынаны не істейміз бірінші? Бұрыс бөлшекке айналдырып алайық. Сол кезде 4-тен 5-тің қанша дәрежесі? 9 дәрежесі. Көбейту 5'ten 4'ten 8 derecesi. Şimdi karayık. 37'de 4'ten 5'te ne istedik biz? Oran ağıstırışı versek, ne derecemiz ne oldu bizde? Minus 8 bu kadar. Karanlar. 5 bölü 4'ten 9 derecesi. Köbeydim. Ne egen oran ağıstırganımız için ne jerdeki derecemiz 4 bölü 5. 4'ten 5'ten minus 8 derecesi oldu. Kurundur mu? Bu şekilde karanlar. Негіздер бірдей болып қалды ма? Дәреженің астындағы өрнектеріміз бізде бірдей болып қалды ғой. Енді просто не істейсіңдер мынау? Дәрежесін қоса салсаңдар болады. Сол кезде не шығады сендерде? 5 бөлінген 4-тің 5 бөлінген 4-тің 9 қосу минус 8 болды. Ол қаншаға тең? Ол бізде 1 дәрежеге тең. Сол кезде бұдан не шығады сендерде? 5 бөлу 4 шығады. Түсінікті ғой. Немесе жеке-жеке жақшаны былай ашып алсаңдар болады мысалға. 5-тің 9 дәрежесі, 4-тің 9 дәрежесі. Көбейту 4-тің 8 дәрежесі, 5-тің 8 дәрежесі. Әрі қарай қысқартып жібересіңдер, түсінікті ма? Мына мен мынау қысқарады да, мына жақта 1 қалады, мына жақта 4 қалады. Мына мен мынау қысқарып кетеді, мына жерде 5 қалады, мына жерде 1 қалады. Түсінікті ғой? Сол кезде бұл жерде де не шығады? 5 бөлу 4 шығады. Кетті енді арабын өшіре салайын. Енді екінші қосылғыш десек. Мына жерде бізде не шығады? Минус 0,18 0 дәрежесі, 0 дәрежесі ол бізде қаншаға тең? 1-ге тең. Көбейту 0,12 минус 1 дәрежесі. 0,12 деп отырғанымыз ол бізде 5, 5-тен 1. 5-тен 1-дің минус 1 дәрежесі. Ол бізде мына минусты плюс қылу үшін біз не істейміз? Алым мен бөлімнің орындарын ауыстырасыңдар. Түсінікті ғой. Сол кезде дәрежеміз плюс болып кетеді. Сол кезде 1 көбейту 5 болады да, бұдан не шығады сенде? 5 шығады міне. Енді мына 2, енді 3-ші қосылғышты есептейік. 25
köbeytu kanca? Bu yerde de sözde mana derece alınma da bölmede tiyesli. Sözde 2'nin 2 derecesi köbeytu 5'tin 2 derecesi. 5'tin 2 derecesi deyip oturganız bol bizde 25. Mana 25 mana 25 qısqarıp ketet da, sende ne çıkadı mana yaqta? 4 çıkadı. 2'nin derecesi 4 keten. Endi 4-nji amal. Minus 2'nin deydi. Minus 2'nin minus 2 derecesi. Mana minus 2 derecenin plus derece alışı mısa qalay yazamız? 1 bölü minus 2'nin 2 derecesi boladı. Mana derece jüp bolgandan keyin mınabımız minus derecemiz alında minus degen tamamız plus bolup ketedi. Sol kezde bul jerde ne çıkadı? 1 bölü 4 çıkadı mana. Endi 5-nji amalды mana yaqta kök tüspen qosasız bolat. Maqulmu? Barlığı. Sol kezde birinci qosılğıçımızdan 4'ten 5 çıktı. Kosu 5. Azaytu 4. Azaytu 1 bölü 4. Sözde birinci mına ekeğen qozatın bolsaq ne şart bizde? Mınağın mınağını qozatın bolsaq o bizde ne şart? 1 şart. 4'ten 5'ten 4'ten 1 alsan o sende 1'ge teng boladı. Sözde Su kuzi 1 kosu 5 azaytu 4 oza ne şartsin de 2 degen cevap şart. Hesap çıktı. Ara karayın son kuzi çıkarayak sonu buldu. Ara karayın mene. Mena tizbek, sandık tizbek berilgen. Sandık tizbektin kelesi 3 müşesini yazınız. Yedi sonu yedi kelesi 3 müşesini yazayık. Su kuzisinde 0 3 8 15, 24'e. Karak, nayken 0'den 3'ü çıkarışımız, nesneyeni qosıp oturmuz? 3'ü qosıp oturmuz. 3'ten 8 çıkarış için 5'ü qosıp oturmuz. Adamdan çıkarış için 7'ni qosıp oturmuz. Körüp tursunlar o. 15'ten 24 çıkarış için 9'ü qosıp oturmuz. Karak, bazak bize neye kadar qosılıp alır egen? Taksanlar qosılıp alır egen. Kelesi 3 müşenin 1'inci müşesini tabu için o bize 11'de qosamız. Söz ol bize kaçı boladı? 35 boladı. Oğan en kaçan qosasın? Qosasın 13'ti qosasın. 13'ti qossan sende 48 bolat. Ondan keyin 17'ni qosasın. 17'ni qossan qancha bolsın deb de 50 65 bolatın sıyaqtı mana. Mana 3 tizbektin kelesi 3 müşesini taptık. Sonra endi ne deydi ketik? 120 sanı sandık tizbektin müşesi ekenin anıqtaңыз deydi. Endi qaraymız. Osla kosup otur bize niye kanday tiyimsiz. Sonuçta biz olsun nesini tabayganda jalp formasını tabayak. Sol kezde mana 120'nin osla tizbektin müşesi bolatın nemese bolmaytın tez anıktaymız. Maqul mu? Endi qarayık. Kelesi tizbekti qarasak uje bizde kanday sandar kosulup atır? 2 degen sandar kosulup atır mana. 2 degen sandar kosulup atır mana. Endi kelesi tizbegimiz turaktalgan üçin mana tizbegimiz qalay qanday formulamen kurastırılıp atır degen söz? N kvadrat degen formulamen kurastırılıp atır degen söz. Sonuçta mı? Sokuzda n kvadrat. 1'de versen ne şükür bize 0 şükür. Sonunda da neyini azayıp tutayımız biz? 1'de azayıp tutayımız. Sınıfı mı? Nemese bundan kalay oylesinler? 1'nin kvadratı azaydı 1'de oylandır. Sınıfı mı? 3 dediğimiz ne olur bizde? 2'nin kvadratı azaydı 1. 8'de oturganımız ne olur bizde? 3'nin kvadratı azaydı 1. Üstü özlerine istesinler. Logistik oylasınlar da olur. 4'nin kvadratı azaydı 1. 24'de oturganımız 5'nin kvadratı azaydı 1. Sözü formamız kanda bizde? N kvadrat azaydı 1. Енді 120 саны осы тізбектің мүшесі екенін білу үшін AN-ның орнына нені қоямыз? Просто біз 120-ны қоя саламыз. Мына бізде A деген жауап болатын болса, енді бұның жауабын табайық. Сол кезде 120 ол тең n квадрат минус 1. N мына минус 1-ні қайта қосса, сол кезде бізде не болады? 121 n квадрат болады. Қандай санның квадраты 121-ге тең? Сол кезде n тең сенде қаншаға тең? 11-ге тең. Немесе келесі осы 120-нің осы тізбектің мүшесі екенін білу үшін мынаған қаншаны қосасыңдар енді сендер 19-ды қосып көресіңдер 120 шығуы мүмкін одан кейін қаншаны қосып көресіңдер 21-ді қосып осылай тексеріп көрсеңдер болады 11-ші мүшеге дейін барсаңдар қазір бірінші мүше 1 2 3 4 5 6 7 8 тағы келесі 3 мүшесін тапсаңдар ол қаншаға тең боласың деп 120-ға тең болады міне бұның жауабы қанша болса 11 n тең 11 11-ci müşe bize 120-ға тең. Енді кеттік. Соңғысы сандық тізбектің жалпы формуласын және 15-ci мүшесін табыңыз. Мен жалпы формуласын уже біз не істеп қойдық біз? Тауып қойдық. Енді 15-ci мүшесін табу үшін n-ның орнына просто n-ні қоя саласыңдар. 15-ті қоя саласыңдар. Сол кезде a 15 ол тең болады.
15'in kvadratı azaytu 1. 15'in kvadratı bizde 225 azaytu 1. Sol kezde sizlerin ne çıkadı? 224 çıkadı. Mine. Siz sorağına da cevap verin. Osmen bizde TJ'nin ülgüsü Osmen ayaqtaldı. Oqışlar jaqsı, sağ bolunglar.